78 жастағы ақсақал әлемдік ғалымдардың алдын орап кетті. Қазақ математика мыңжылдық проблемаларының қатарына жататын ең күрделі жеті математикалық есептің біреуін шешті. Астаналық профессор Мұхтар Байутелбаев бұл теңдеуді шешу үшін бірнеше жыл уақытын сарп еткен. Күрделі тапсырманы орындаған ол Новистокс теңдеулерінің мықты шешімнің болуы атты мақала жазып ашық басылымда жариялады. Дәл қазір осы тапсырмаларды шешуге әлемде 1,5-нан астам ғалымдар таласып жатқан көрінеді. Ғалымның айтуынша, оған қазірдің өзінде мәскеулік білгір математиктер хабарласып, құттықтауын жеткізген. Айта кетейік, осы проблеманың әрқайсысын шешуде Клей математикалық институты 2000 жылдың басында 1 миллион ақш долларын бәйгеге тіккен болатын. Қазіргі уақытта мыңжылдықтың жеті проблемасының тек біреуі ғана гипотеза Пуанкаре шешімін Григорий Парельмен тапқан. Ал математик ғалым, егер де бұл 1 миллион ақш доллары бұйыратын болса, оны балалар үйіне беретінін айтып отыр. Дүниежүзілік конгресс математик деген математикалық дүниежүзілік қоғамы бар. Солар бөліп шығарған 15 есепті. Олар өте жоғары деңгейлі деген. Жаңа 500-де жоғары деңгейлі, мынау да жоғары деңгейлі. Сол 15-ті ішінен тағы да іріктеп алып, 7 ғылыми проблеманы бөліп шығарған, оны мың жылдық проблемалар дейді, себебі оны расчеттар бойынша мыңдаған жыл шешіп жүретін шығар деп ойлаған болса керек. Бірде қателесіп, бірде түз жолға түсіп шығардым.